Барлыктарыңызга сәлем оқушылар. Бүгін ОБТ-да мат сауаттылыкта келетін сіздерге қиын болып саналатын, бірақ әрине шығарылуы оңай есептерді қарастыратын боламыз. Яғни ол арифметикалық прогрессиямен шығаратын есептер, параметрмен кесе оны сандармен белгілеу алу арқылы және көп келе беретін қанша нольмен аяқталады деген есептерді қалай шығаратынымызды көрсететін боламыз. Бірінші арифметикалық прогрессия дедік, енді жалпы арифметикалық прогрессияның не екенін мағынасын түсініп алайық. Мысалы сіздерге мен 1 3 5 деп жазып берсем, сіздер оны ары қарай жалғастыра аласыздар, яғни қалай деп 7 9 деп 11 деп өздеріңіздің логикаларыңызға салып. Яғни арифметикалық прогрессия дегеніміз белгілі бір стандарт тізбегінің заңдылыққа байланысып орналасуы, яғни сіздер оны ары қарай өз заңдылықтарыңызбен жаза аласыздар деген сөз. Ал математикада бұның нақты белгіленуі қандай? Бірінші мүшесі A1, екінші мүшесі A2, сөйтіп AN-ға дейін барады. Сонымен қатар енді бұл толық математикасын емес, біз математикалық сауаттылыққа қатысты жерін ғана қарастырайық. Ол арифметикалық прогрессияның мүшелерінің қосындысын білу керекпіз. Ол мүшелерінің қосындысы S, N деп белгіленетін, иә? Және соңғы қорытылған формуласы 2A1 қосылған N-1 көбейтілген D бөлу 2 көбейту N деген соңғы формуланы алғанбыз. Енді осындағы элементтерге қысқаша тоқталайық. N дегеніміз ол бізде беріліп тұрған сандардың саны, яғни мүше саны, қанша тал элемент бар екенін білдіреді. Ал мына жердегі D деп тұрғанымыз ол арифметикалық прогрессияның айырымы деп аталатын, яғни мына жерде қатар тұрған екі мүшенің айырмасы, ол 3 пен 1-дің айырмасы, 2 5 пен 3-тің айырмасы 2. Мысалы 1 3 5 7 деген тізбекте бізде айырымымыз қаншаға тең деген сөз? D 2-ге тең деген сөз, иә? Енді біз D-ның 2 екенін білдік, яғни айырымы. Енді N-нің мына жерде мысалы 1 3 5 7 деп тұр ғой, 4 ақ мүше тұр. 4 мүше болса, онда N бізде тең болады 4-ке деген сөз. Яғни A1 ол бізде арифметикалық прогрессияның ең бірінші мүшесі. Мысалы мына жерде ол бізде 1-ге тең, иә? N дегеніміз 4, D 2. Мысалы 1 3 5 7 деген тізбектегі осы сандардың қосындысын тауып көрейік. Мысалы сіздер енді мынау оңай ғана тізбек болғандықтан, 4 мүшеден тұрғандықтан оның қосындысын табасаңыздар болады. Мысалы 1 қосу 3 қосу 5 қосу 7 деп. Ал оны мына формуламен сабатын болсақ, 2 көбейтілген A1 дегеніміз ол бірінші мүшесі 1, қосылған N деп тұрғанымыз 4 дедік, N-1 ол бізде 3 болады. Көбейтілген 2 бөлінген 2 көбейтілген N дегеніміз ол бізде 4-ке тең. Мына екеуін қысқартып қояйық. Сонда мына жер 3 көбейтілген 2 6 плюс 2 8 болады. 12-ге көбейтсек 16. Мағынасы сонда мына мүшелердің қосындысын санын шығарып беріп тұр. Яғни біз 4 қосылған 13 12 ол бізде 16 болады. Сонда мындағы мүшелермен формуласымен арқан тапқан санмен мындағы сан бір. Мағынасын түсіндіңіздер ғой? Енді осыны бізде математикалық сауаттылықтың есептерінде қалай қолданамыз деген сөз. Міне формуланы жазып қойдық. Енді сіздерге тесттен алынған есептерді көрсетейін. Қазір берілген жазамыз, иә? Ол сіздерде былай берілген. Мысалы, 2 қосылған 4 қосылған 6 қосылған осылай-осылай барады. Мына жерде қосындысы бар. 100-ге дейінгі сандардың қосындысын тапсын деп тұр. Осының мәні қаншаға тең болады? Енді оны сіздер алып, былай есептей алмайсыздар, иә? 2 қосу 4 қосу 6 деп 100-ге дейінгі жұп сандарды қосып отыруға сіздерге абсолютно уақыт жоқ. Енді оны не істейміз? Мына формулаға саламыз. Ол үшін әрбір элементін анықтау керек. A1 деп тұрғанымыз бұл жерде қаншаға тең? 2-ге, иә? Не бірінші мүшесі. N деп тұрғанымыз, енді қарайық. Егер 1-ден бастап 100-ге дейін санайтын болсақ, онда бізде 100 сан болушы еді. Бірақ мына жерде тек қана жұптарын алып тұр. 2, 4, 6, 8. Яғни оның жартысы жұп, жартысы тақ болса, 100 санның жартысы жұптары ол бізде қанша болады деген сөз? N тең 50-ге болады деген сөз. Енді D. D-ға тоқталамыз. Не деп айттық? Мүшелерінің айырымы деп айттық. Айырым деп тұрғанымыз 4 пен 2-нің, 6 мен 4-тің олардың айырымы 2-ге тең. Біз әрбір мүшесін тауып қойдық. Енді тек қана формулаға салсақ жеткілікті. Енді мынаны ары қарай жалғастырып саласалайық. Мына жақтан 2A1 деп тұрғанымыз ол 2 көбейтілген 2 болады. A1-ді қойдық. Қосылған N деп тұрғанымыз 50. Ол бізде 49, 49 N-1-іміз көбейтілген D-міз 2 бөлінген 2 көбейтілген 50. Енді осының мәнін сразу есептейік. Мына жақта 2 мен 50-ді қысқартып жіберсек 25. Сонда сразу 25 көбейтілген мынау алдындағы 4
49 көбейту 2 102. Сонда бұл 2550 болу керек. Сонда бұл есептің жауабын сіздер қосып отырмай, Гаусс әдісін қолданып көрсеңіздер сіздер кей кезде. Бірден арифметикалық прогрессияның қосындысының формуласына салсақ, бұл есеп шығады екен. Түсінді ғой, енді келесі параметр бар есептерге кеттік. Енді жаңа ғана жазған арифметикалық прогрессияның мүшелерінің қосындысының формуласын математикалық сауаттылықтағы мәселе есептерге қалай пайдаланамыз? Мысалы, қазір мен сіздерге шығарып көрсетем мәселе есеп, ол жылда келе береді. 2017-ден бастап, былтырғы 2020-ның да ұбытысында келді. Ол мына есеп. 16 ағаш дейді, арасы 5 метрдан отырғызылған. Отырғызылған, сөйтіп мына жерде 15-16 ағаш отырғызылды дейді. Оның арақашықтығы әрқайсысы 5 метрдан дейді. Енді есепте былай берілген. Бірінші ағаштың түбінде құдық бар дейді. Осы құдықтан әрбір ағашты барып келіп суарады, яғни шелекпен алады. Мысалы, бірінші ағаштан су алып, екінші ағашқа барып су құяды. Мына жерге 5 метр жүреді. Сосын шелектен суды біткеннен кейін қайтадан құдыққа келеді, артқа қарай. Сол кезде екінші ағашқа барып келу үшін ол қанша метр жүреді? 10 метр жүреді. Енді бірінші ағашқа ешқандай қашықтық жүрмейді, өйткені құдық тура бірінші ағаштың жанында тұр. Сөйтіп ол тағы үшінші ағашқа бару үшін 5-5 барғанша 10 метр жүреді. Суды қияды да үшінші ағашқа. Қайтадан артқа қайтады 10 метр. Сонда екінші жүрген арақашықтығы қанша болады? 20 болады. Бізге айтқан болатын бұл есепте. Мынау адам осы 16 ағашты суарып шығу үшін барып келіп қанша метр жол жүреді деген. Яғни біз бір екінші ағашқа бару үшін 10 метр жүрді, үшінші ағашқа бару үшін 20, мына жерде 30 жүреді. 40 метр жүреді әрбір ағашқа барып келген сайын, яғни біз оның барлығы қанша жол жүргенін табу үшін мына 10, 20, 30, 40 сөйтіп мына жерде 150-ге дейін барады, яғни 16 ағаш болса 15 бөлік болады. Мысалы, бөлікпен ағаштың санын қалай жатамыз? Мысалы, 2 ағаш болса, 1, 2 ағаш. Онда қанша бөлік болады? 1 бөлік болады. 3 ағаш болса 1, 2, 3 ағаш болса ол жерде 2 бөлік қана болады. Дәл сол сияқты мына жерде 16 ағаш болса, онда бір одан бөлік саны 1 екен, 15 бөлік болады. Сонда 150-ге дейін барады. Барлық әрбір ағашқа барып келген 10, 20, 30, 40 барлығы қанша десе, осының қосындысын табу керекпіз. Мынау сонда бізде 10, 20, 30-ымыз тағы да нені берді? Арифметикалық прогрессияны берді. Осының қосындысын табу үшін сіздер тағы да алып жеке-жеке қосып отпайсыздар, мына формулаға саласыздар. Есептің берілгенін түсінді ғой, шелекпен су алды, мынаған барып құйды. 5 метр барды, 5 метр қайтты, 10 метр. Тағы да су алды, 3-ші ағашқа барған кезде 10 метр болады, арасы 5-сен ғой, қайтқан кезде 10 метр, 20, сөйтіп жалғаса береді. Осының қосындысын енді мына формулаға салайық. S, N деп тұрғанымыз, 2, A1. Бұл жерде A1 деп тұрғанымыз, бірінші мүшеміз қанша? 10 ғой, 2 көбейтілген 10. Қосылған N деп тұрғанымыз, енді бұл жерде 16 ағаш болса, бөлік қанша болады дедік? 15 тал ғой, яғни мынандай сандардан 15 тал бар деген сөз. N минус 1 болған кезде ол бізде 14 болады. Көбейтілген D дегеніміз, енді мүшелерінің айырымы. 10 мен 20-ның, 20 мен 30-ның арасында қанша бар? 10, сонда D бізде 10-ға тең. 14 көбейтілген 10, бөлінген 2, көбейтілген N дегеніміз, міне, мына жерде қайтадан 15-ке тең болады. Енді осыны есептеген кезде тағы да мынау бізде 140 плюс 80 көбейтілген 15 болайын деп тұр ғой, ол бізде 1200-ге тең болу керек. Мына жерде дұрыс есептеді ғой, 160, ха, дұрыс, 1200. Сонда 16 ағаш отырғызған кезде біріншісінен су алып, барлық ағашты суарып келу үшін ол барлығы 1200 метр жүріп шығу керек, яғни 1 километр 200 метр. Оның өзі біраз ара қашықтығы. Сонда бұл есепті қосып отырмайық, формулаға салып шығардық. Ал енді мынандай есептер бар, параметр деген. Жалпы параметр деген әріп деп түсінесіздер ғой сіздер. Көбінесе сан емес, әріпті көрген кезде біз не істерімізді білмей сасқақтап қаламыз. Енді сондай есептерден екеуін көрсетейін. Тағы да әріптерді сандармен алмастыру арқылы қалай шығаруға болады. Біз бағана айттық қой басында, қиын көрінетін есептерді оңай көрсетуге тырысамыз деп. Енді тағы да ұбытыда көп келетін есептердің бірі ол мынандай. Тізбектес 3 натуралды санның қосындысы y дейді. Яғни кез келген бір натуралды сандар тұрса, тізбектеліп, мысалы 4, 5, 6, 6, 7, 8 деген сияқты. Соның қосындысы y-ға тең болса, одан кейінгі тізбектес 3 натуралды санның қосындысын мынау y арқылы қалай өрнектеуге болады дейді.
Енді мысалы тізбектес 3 натуралды сан деп бізге өз подкаст беріп тұр ғой, сондықтан біз тек қана мысал ретінде ол тізбектес 3 натуралды санмен жұмыс істеу үшін сандарды ала салу керекпіз. Ең оңай тізбектес тұрған 3 натуралды сан қайсысы? Әрине ол 1, 2, 3. Мына есептің шартын уже біз сандар арқылы елестетіп алдық, 1, 2, 3. Осының қосындысын алатын болсақ, ол бізде қосындысы осының y дейді. Яғни мәнін табатын болсақ, 3 қосу 3 бұл бізде қаншаға тең деген сөз? 6-ға тең болып тұр, иә? Y-іміз 6 деп алайық. Одан кейінгі тізбектес 3 натуралды сан бізде қанша болады? 4, 5, 6, иә? Ал бұның қосындысы қанша болады? 11 қосылған 4, ол бізде 15 болады, иә? Сонда одан кейінгі тізбектес 3 натуралды санның қосындысын алғашқы тізбектес 3 натуралды санның қосындысы арқылы қалай өрнектесек болады? Оны біз 6 қосылған 9 десек болады ғой, яғни 15-ті шығару үшін 6 қосу 9. Ал егер ол параметрмен берілсе, яғни әріппен, иә, біз білетін y-пен берілсе, онда келесісін табу үшін не деп жазсаламыз? Y қосылған 9 деп жазсаламыз, иә, мына жерде. Бұл кез келген заңдылыққа орналады. Мысалы, сендер алып 10, 11, 12 қосындысын, осының қосындысы бар, енді келесінің қосындысын табу үшін осылардың қосындысына 9-ды қосасаңдар, онда мына жерде 13, 14 15 деген үшеуінің қосындысының мәні шығады. Түсінікті ғой, иә? Бұл сіздерде заңдылық. Алдағы 3 натуралды санның қосындысына 9-ды қоссаң, одан кейінгі 3 натуралды санның қосындысы шығады. Не істедік? Тек қана беріліп тұрғаны бойынша ең оңай 3 натуралды сандарды ала салдық. Енді дәл осыған аналог деп айтамыз ғой, ұқсас есеп, ол тағы мынандай болып келеді. Мына жерді алып тастаймыз ғой. Енді келесі есеп тағы мынандай, иә? Әріппен А саны бар дейді, оны 7-ге бөлсек 4 қалдық қалады дейді, есептің берілген. Сол белгілі болса, онда А квадрат плюс 2А бөлінген 7 деген өрнек қанша қалдық болатынын табыңдар дейді. Яғни мынандай амен тұрса, мына жерде түсініксіз, мына жерде түсініксіз болады. Енді бағана айттық, тек қана оңайлату үшін әріпті шартқа сәйкес санмен ауыстыра саламыз дедік. Енді қандай санды 7-ге бөлсек, ол бізде 4 қалады. Ең кішісі ол әрине қанша? 11 ғой, 11 бөлінген 7, ол бізде 7 бірім 7, 11 азайтылған 7, ол бізде 4. 4 қалдық қалып тұр, міне, шартты қанағаттандырып тұр. Онда А-ның орнына біз нені қойып жұмыс істесек болады деген сөз, 11-ді қойып жұмыс істесек болады деген сөз. Енді А-ның 11 екенін біліп алсақ, онда мына жерге 11-ді қою арқылы қалдығын таба аламыз, иә? А квадрат дейді, яғни 11-дің квадраты, ол бізде 121, иә? Қосылған 2А дейді. 11 көбейтіп 2, 22. Осын 7-ге бөлген кезде қанша болады? Енді 121 плюс 22-міз, ол бізде 143. 7-ге бөлсек, енді 20-дан берсек, ол бізде 140, иә? 143 азайтылған 143 қалдық қалды деген сөз. Мына күйде тұрсақ, біз оған ештеңе істей алмайтын едік. Тек қана оны шартқа сәйкес санмен ауыстырдық, қалдығы 3 болды. 11 емес, одан да 11-ден де үлкен сан болса болады. 7-ге бөлгенде 4 қалдық қалатын, иә? Бірақ ол кезде де мысалы 25-ті алсақ та болады. 25 бөлінген 7, 721, 4 қалдық қалады. Ол кезде де 25-тің квадраты плюс 50 бөлінген 7 десек те 3 қалдық қалады. Тек біз оңай болу үшін ең азымен, яғни 11-мен жұмыс жасадық. Енді келесі екі есебіміз ол көбейтіндінің соңы неше нолмен аяқталады деген есеп. Енді тағы да мынандай бір үлкен сандар беріліп тұрады. Ол да түсініксіз, көбейтінді өте көп. Шошып кетесіздер, ә? Бірінші ұбытыда көрген кезде. Бірақ берілген оқысаңыздар неше нолмен аяқталады дейді. Енді біз мысалы жай ғана аз сандардан бастайық. Былай басталса, иә, 1 көбейту 3, көбейту 5, сөйтіп көбейту 4 деп басталатын болса, мысалы осы қанша нолмен аяқталады десе, біз бұны есептей аламыз, иә, уже мынау 20 көбейту 3 60, иә. Бұның көбейтіндінің мәні 60 болды. Қанша нолмен аяқталып тұр? Бірақ нолмен аяқталып тұр, иә. Есеп түсінікті ғой. Мысалы осы нені беріп, көбейтіндіні беріп, соңы неше нөлмен аяқталады десе, біз көбейтіндінің мәнін білгендіктен уже айталып тұрмыз 60 соңы бірақ 0 деп. Енді бұл есеп, бұл 4-пен ғана шектелмейді. Мысалы бірден бастап осылай 3, 5 сөйтіп кете береді, кете береді. Мына жерде мысалы 51-ге дейінгі сандардың көбейтіндісі беріледі. Енді біз оны 51-ге дейін көбейтіп отыра алмаймыз, иә? Сондықтан бізге не керек? Бір амалды, тәсілді қолдану керек. Енді мына жерге назар аударайық. Мына жерде 60 немесе 0 деген жер қайдан пайда болды? Ол 5 көбейтілген 4 20 болды да,
Sonda 1 0 пайда болса, көбейтінде де, оны қандай санға көбейтсең де, соңы 0 болады ғой, 60-ты 5-ке көбейтсең де, 20-ға көбейтсең де, 80-ге көбейтсең де, бәрібір соңы 0 бола береді. Яғни 0 мен аяқталып тұрған санды кез келген санға көбейтсең, соңы 0 мен аяқталады. Ал бұл жердегі 0 мен аяқталып тұрған сан қандай санға байланысты шықты? 5-ке байланысты шықты ғой, бұл жерде 0-дың темасын шешіп тұрған не болып тұр? 5 болып тұр, яғни бізде мынандай заңдық жазсақ болады. 5 қанша рет кездессе, сонша 0 мен аяқталады деген. Енді оны мынау заңдылықтардың бәріне орындала ма тексеріп көрейік. Мысалы, мына жерде 5 бір-ақ рет кездесті, 1 0 мен аяқталды. Сонда 5-тің 0-дың пайда болуына 5 әсер етті ғой, сондықтан біз мына аралықта 5-тердің кездесу жиілігін санасақ, онда соншама 0 болады деген тұжырымды сіздерге мына есепте қолдану көрсетейік. Енді 51-ге дейін 5 қанша рет кездеседі? Мысалы, 5-тің өзі бар, 5 бар. 5 көбейтіп 2 10 бар, мысалы, 10-ды бит жасақ болады. 5 көбейтілген 2 деп жазған кезде 5 мына жерде бар. 15-те бар, ол бізде 5 көбейтілген 3. Мына жерде бар. 20-да бар, ол бізде 5 көбейтілген 4, иә? 25-те бар, ол жерде 5 бізде қанша рет кездеседі? 2 рет қой, иә? 5 көбейтілген 5 деп жазамыз, иә? Сосын 30 бар, 5 көбейтілген 6. 35, 5 көбейту 7, мына жерде сөйтіп кете береміз тезірек, 5 көбейту 8, 5 көбейтілген 9, 9 көбейту 9 деп қойдым, 5 көбейту 9, 45 болды, енді 50-ге келген кезде, ол 50-міз бізде 25 көбейту 2 деп жазсақ болды, сол кезде 25-те 5 2 рет кездесіп тұр, сол кезде ол, енді та нақты көзімізге 5-тердің санын көріп тұру үшін 50-ді 5 көбейту 5, көбейту 2 деп жазайық. Енді 5-тердің кездесу жиілігін санасақ, мына есептің шешімі шығады, яғни қанша 5 болса, сонша 0 болады деген сөз. Санайық, 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, мына жерде 2-еу бар, 5-еу, 6-еу, 7-еу, 8, 9, 10, 11, 12, 50-де 2-еу бар деп айтты. Сонда мына есептің жауабын сіздер қиналмайсыздар. Бұл өте үлкен сан, бірақ соңында қанша 0 бар деген сөз, 12 тал 0 бар деген сөз. Түсінді ғой, соңында 12 0 бар. Бұнда есептің жауабын сонда сіздер нені белгілейсіздер? Астында 12 деген санды белгілейсіздер. Неше 0 мен аяқталады? 12 0 мен. Өйткені бұл аралықта 5-тің кездесу жиілігі 12 рет. Енді дәл осыған ұқсас есеп, ол бізде мынандай болып кесіне. Мына енді бірден сіздер көрсетіп салайын осы жерде. 16 тоже 16 факториалда қанша 0 мен аяқталады деген есеп, жылда келе беретін есеп. Енді сіздерге бүгін бірінші рет кездесуіміз болғандықтан ылғида кездесіп жүрген қиын саналатын есептерді көрсетіп отырмыз, иә. 16 факториал дегеніміз, оның ішінде жалпы факториал деген не еді? Өзінен бастап бірге дейінгі сандардың көбейтіндісі, мысалы, 4 факториал болса, ол бізде 4 көбейту 3 көбейту 2 көбейту 1 деген сөз. Түсінді ғой, иә? 5 факториал болса, 5-тен бастап бірге дейін көбейтін. 16 факториал деген сөз ол 16 көбейтілген 15 көбейту 14, солай-солай мына жақта 2 1 мен аяқталады. Сонда 16 факториал өрнегі неше 0 мен аяқталады десе, ол 16-тан 1-ге дейінгі сандардың көбейтіндісі екенін біліп алдық. Ал көбейтінді неше 0 мен аяқталу үшін 5-тің жиілігін санаймыз дерге. Оның ішінде 15 бар, 10 бар және 5 бар, ә? Әрқайсысында 5, 15-те 1 рет, 10-да 1 рет және 5-тің өзі бар, 1-1 реттен кездеседі. Жалпы қанша 0 болады деген сөз мына жерде үлкен мән шығады, бірақ соңында 3 0 болады деген сөз. Сонда бұл сұраққа жауап беру үшін 5-тің жиілігін санадық. Енді келесі сабақтарда ОБТ-да қайталанып келе беретін көп есептер жиынтығы бар. Соны осылай өзімізше бір түсінікті тілмен талқылайтын боламыз. Келесі сабақта кездескенше.